Саламатсыздар. Менің аты жөнім Ерманова Саня Бөлімбайқызы. Ежелгі дәуір әдебиеті және қаңқ дәуірі әдебиетінен дәріс оқылады. Тақырыбы Қазтуған жырау. Қазтуған Сүйіншілі шамамен 15-ші ғасырда өмір сүрген жырау, жорықшы жыршысы, қазақ эпосын жасаушыларының бірі. Қазтуған жыраудың артта өмір болымыз туралы атамекен, туған ел жайлы және әскери тұрмысқа қатысты сан алуан жырдан құралған мол мұра қалған, бірақ жырлардың көпшілігі сақталмаған. Бізге жеткен шығармаларының қазіргі кезде бұдырайған екшекелі, алаңда алаң алаң жыр, белгілі бір көк сеңгір деп аталатын үш толғауы ғана бар. Алайда аталған үш шығарманың өзі Қазтуғанның қазақ әдебиет тарихының орнын алуына негіз бола алады. Қиялынан ұшқырлығы, кеңдігі, суреттеудің тәсілдерінің байлығы мен әсемдігі, орта ғасырлардың қазақтың ақынды өнерінің жоғары дәрежеде әрі өзендік сипатқа толығын танытады. Ұлттық бояуы ашық, өршіл, романтикаға суарылған, афористік толғаныс көркем тіркестерге бай. Қазтуған жырларының әлденеше ғасырлар бойы қазақ ақындарының үлгі өнеге мектебі болған. Қазтуған Сүйіншілі жыраудың бұдырайған екшекелі толғауларының әрі жырау әрі батырға тән портретін өзі жасап, ұтымды да дәл метафоралық салыстыруға арқылы әсем көмкерген. Алаңда алаң алаң жұрт қалықтан туған мекен, елдің тастап шу бойынан алғаш қандық құрып, қоныс тебуі тәуелсіздің ел болу кезеңін меңзейді. Қазтуғанның туған жер өскен елге деген махаббаты кіршіксіз әрі шексіз. Ол кіндік кесіп кір жуған ата қоныс, елдің дархан байлығы мен шексіз шетсіз қуаты мекен екенді сипаттау арқылы өзінің сүйіспеншілігін жайып салады. Жатып қалған бір тоқты жайылып мұңғой болған жер, суреттегенде оның елге қорған бол, мықты тілек болғанын ұмытпайды. Белгілі бір бек көпсеңгір жырында жауынгер жыраудың өмірі жайлы тыныс түсінігі айқыннан қарылады. Бұл аталған жырлар қазақ әдебиетінің өзінің мазмұны көркемдік сипаттары жағынан ғана емес, сыртқы дүзілім құрылыс тұрғысынан да ерекше дараланады. Қазтуғанның туып өскен қонысы Еділдің бөлініп шығып, онымен жарыса ағатын Ақтуба, Бодан, Бозан өзендерінің бойында қазіргі Красноярск қаласына тұрған маңай. Жырау көшпенділердің шынжыр балақшылары төс әскери аристократиясынан шыққандығы сияқты. Қала аңыздары оның қолбасшы батыр екендігін айтқан. Өзін арнаған мадақ жырында Қазтуған былай толғайды. Бұдырайған екшекелі, мұзда үлкен көпелі, қарным ұным сұлтандайын жүрісті, адырнасы шай жібек ұққа кірісті, айдана қойдың көсемі сөйлесе қызыл тілдің шешені, ұстаса қашағанның ұзын құрығы, қалайлыған қасторданың сырығы, билер отты би соңы би ұлының кенчесі, бұрышының бұтты шайнар аузуы, азуы, бедайықтың күл жайқаған жалғызы, бұлтың бұл айдан шыққан, мұнары болған, күнді шыққан, мұсылман мен кәуірдің арасын өтіп, бізді дінді шыққан Сүйіншілі Қазтуған деп өзін осылай таныстырады. Таза далалық поэзия. Мұздай ызғарлы, ауыр сауыт киген батыр көтермелі үшін өзін түсіндіреді. Өзінің түсінігі бойынша оның қандай құрмет деген заттарға бағалайды. Қазтуған нақыл тақпақ жыраулық ой толғанысынан келетін, балдағы алтын құрыш болат, ашылып шапсам дем тартар, суыным қанға қанар деп, арғымақтың баласы арғын сайын тың жортар, арқамен қосын қалар деп, ақтыря толқыны күшейтер, құйрығын күн шалмаған балығын ортамнан ойран салар деп, азаматтердің баласы жабыққанын білдірмес жамандарым мазақ қылар деп, іспетті жолдар жыраулық поэзияның бізге жеткен ең озық үлгісі. Бұл сезімді кейде бас руға да ренжітеді. Өткен Еділдің Еділ жөнінде айтылған шырмағы шөккен түйе таптырмас, балығы көлге жылқы жаптырмас, бақасы мен шаяны кежеттегі адамға түн ұйқысын таптырмас деген жолдар қас суреткердің қолынан ғана шығуы мүмкін еді. Мұнда өзінің туған жерінің мынау шырайлы да
жерлерін осылай көрсеткен. Сонымен қатар етілім, етіл туралы «Мен салмадым, сен салдың, қайырыл болсын сіздерге, менен қалған мұлау етіл жұрт» деп, етіл бойындағы қалған түрік тектес руларға бақыт, береке, тыныштық тілеумен аяқталады. Оның поэзиясы жауынгерлердің көшпелі өмірін көзқарасын суреттейді. Олардың тұрмысы айналасында құлан-таза табиғат туралы ойларын бейнеледі. Ақын жыраулардың қиялының жүйріктігі, өткірлігі, бай мен әдемі көркемдік әдістері сол дәуірде қазақтардың поэтикалық өнерінің жоғары деңгейде болғаны, сонымен бірге өзіндік ерекшеліктері бар екенін білдіреді. Ұлттық бояу жағынан айқын суреттелген, жасампаз романтикамен көркемдеген, нақылдық ой орамды мен көркемдік тіркестерге бай, Қазтуған жырау өлеңдері көп ғасырлық өнер мектебі мен әдебиет өмір белгісі ретінде санамыздан орын алды. Қазтуған жыраудың мадақ жыры, туған жермен қоштасу сынды туындылары ежелгі қазақ поэзиясының таңдаулы үлгілерін жатқызуға болады. Ақынның жады арқылы жеткен бірқатар толғаулары, Березиннің түрік хрестоматиясында Ғабдул Мұштақтың 1910 жылы шыққан шайыр, яке қазақ ақындарының басты жырлар жинағында Мұхтар Мағауиннің Алдаспан кітабында жайырланады.